Облыс аумағында жаңартылған қуат көздері жеткілікті, бірақ бұл аймақтың электр энергиясына деген сұранысын қамтамасыз ете алмай отыр. Сондықтан халықтық штаб мүшелері металлургтерге АЭС құрылысының маңыздылығын түсіндірді. Елімізде газ келіватыр, бірақ та биылдың өзінде де газ жетпейатыр. Кейжан қазіргі мына мамандардың айтуы бойынша 2 жылдан кейін біздер газды импорттауға мәжбүр боламыз. Қазір біз деген энергетиканы 3,5 миллиард киловатт сағатты импорттап отырмыз деген. Жаңағы соңғы бір жылдың арасында мына Ресейге 100 миллиард теңге жібердік сол электр энергия. Ал енді 2 жылдан кейін ол газға да тапшылық болады. Ядролық физика институтының ғылыми қызметкері Данияр Жансейітов АЭС экологиялық таза қуат көзі жасыл технологияның негізі екенін атап өтті. 2021 жылы Белоруссияда салынған АЭС құрылысын мысалға келтірді. Онда станция 65 миллион текше метр су қорымен жұмыс істеп тұр. Ал Балқаш көлінің су қоры 110 миллиард текше метрді құрайды. Балқаш көлі су алып кетуі мүмкін деген болжамдар негізсіз. Көлдің суында сол қалпында сақтап қала аламыз дейді жас ғалым. 1 гигаватт қуатта жұмыс істейтін жылу электр станциясын алайық, және 1 гигаватт жұмыс істейтін атом электр станциясын алайық. Екеуінің жұмысында қалдықтар болады әрине. Бірақ та бір атом электр станциясы жаңағы 1 жылда 10 миллион тоннаға дейін ауаға жіберетін ауыр металды қалдықтарды біз сақтайды. Өйткені атом электр станциясында ондай шығындар болмайды. Кездесуде кеншілер АЭС құрылысына қатысты барлық сұрақтарға жауап алып, елдің энергетикалық тәуелсіздігі мен экологиялық тұрақтылығын қамтамасыз ету бағытындағы жұмыстарды талқылады. Раушан Сейсембаева, Влад Рогушов, Тәулік.